Братишка, өле салсайшы, менде АК ғой. Көтің қысайын, менде зато МП40. Че-то мынау мені қарап тұр ма, бақылап тұр ау деймін мені көздеп, е. Так. А, ей, ей, кімсің сен? Маған алық керек. Маған алық керек. Маған алық алып берші, маған алық керек. Е, братишка, қазір, короче, күте тұршы, мынау мен атып тастайын, сосын алық алып беремін саған. Шамал, күте тұрсаң, шамал, әлілеп тұра тұр, сосын. Оқ тиіп кетеді қазір саған. Так, мынаны өлтіру керек тез тез. А, ана жақта тұр екен ғой. Мен алыққа апар. Алық қайда? Ойбай, құрып кетсін мынау балақай, басы істемей алған немене, өледі ғой қазір мынау. Мен кішкентай баланың өлгенін қаламаймын. Маған алық алып берші, алық қайда? Ой, бля, мынау мен миымды ашытты ау, ё-моё. Короче, балақай, мені тыңда. Короче, тыныш отыр, әйтпесе ана жақта тұрған адам сені атып өлтіріп тастайды, түсіндің ба сен? Жарайды, көтім қысып отырамын. Базар жоқ бала екенсің сен. Алық алып берші, маған алық қайда? Алыққа барам, алық, алық. Не дейді? Е, алығымен бірге, короче, құрып кетші, не болсаң да өзің білші. А, мынау балақай неғып жүр мына жақта? Жоқ, өлме тек. Барма ол жаққа, балақай, не істейсің ол жаққа барып, ой, ақымаққа өледі ғой, не істесем болады мен? Ой, ақымақ, мынау тағы жүгіріп кеткенше енді. Че там, братан, көмектесейін ба? Жоқ, жоқ, көмегің керек емес. Короче, братан, мен сен айтқан қызықтырмайды, көтіме қарап қой, астына кеттім мен, көтімді қорға мен, иә ма? Ой, ё-моё, мынау балақай не істесе болады енді, похуй не болса да. Так, мынаның қарны ашқан шығар, е, мынаған пицца беріп қояйын. О, пицца, жақсы болды ғой. Базар жоқ, мынау автоматын тастап кетті, осыны алып алу керек енді. Давай, батыл бол, ну бас. Че там, пиццада не бар екен? Тәтті шығар, иә, бұл пицца, иә? О, отырып жеп алайын. О, түрін айтсайшы. Мені алыққа апар дейді. Кім берген екен бұл пиццаны? О, мынау ашық қалды, тез тез өлтіріп тастайын мынаны. О, балақай, күте тұр. Қазір мен сенің көтіңді айырып жіберейін. А, бита? Ох, бля, мынаны бағанағы братишка істеген ау емес, сау бол енді. Ойбай, өлтірмеші, өтінемін. Ох! О, базар жоқ, өлтірдім ау ақыры мынаны, ема. Жаның керек болса, мені алыққа апар. Давай, давай, тоқта, братишка, атпа, атпа. Мен сені алыққа апарамын спокойно. Мазгам жепсін, алыққа кім апарайын деп жатыр, сен құрып кет, өзің ақ бар, тупой. Че там, братан, алыққа? Ой, ешек, көтіңді айырам ұстап алсам. Мына бөпені дерзко алдап кетті не, еп, ема, че-то ауырып қалды ғой арқам. Не болды мынауым тағы? Өмірің керек болса, мені алыққа апар. Давай, давай, братишка, жүрші, алыққа апарам мен сені. Ура, алыққа барамыз. Братишка, бірақ алыққа бару үшін өте көп жол жүру керек болады. Е, похуй, бәрібір ең бастысы алыққа барсам болды ғой. Давай, братишка, артымнан қалма енді. Ойбай, құрсын, үсіп қалдым, мына балақайды апаруға бекер ақ келістім мен. Ой, ешек, мен жамандап жатырмын, сау бол енді, көтің үсіп қалсын. Ойбай, үсіп қалдым ғой, мынауым тағы алды. Ертегідегі Эльза неғып жүр мына жақта, қуа ма не? Ё-моё, шаршап кеттім ғой, мына шөл далада жүріп жүріп, кәдімгідей тез тез жүрмейді мынау, ну басып бөле. Жай басар таза ше жүрген. Ё-моё, шаршадым, су керек, шөлдеп кеттім. Демалып алайықшы. Көтің қысы, алыққа барамыз тез тез. Давай, давай, тез тез барайықшы сол енді. Ей, жүрсеші тез тез, не дейін жай басарсың сен өзіңе. Е, мынаны тез жүретін жол таптым, давай айыр, ну бас. Ё-моё, ақыр жағаға келдік қой, тез тез жиекке шыққым келіп тұр, судан шаршадым мен уже түсіп түсіп. Енді балақай, алық осы жақта болу керек, жан жақта қарап көрші, осы бір жерлерде болу керек алық. Е, әне тұр, әне алық. Ол бірақ ана жерде неғып отыр, по идее, тыныш отырғысы келген ау деймін, бір жерде іші пысып па. Балақай, әне алық. Ура, алық, жақсы болды ғой, алықты ақыры тауып алдық. Тоқта, тоқта, балақай, мен бірінші оны тексеріп келейін, точно алық болғанын білмейсің ғой, ловушка шығару мүмкін. Че там, алық, неғып отырсың мына жерде? А, бұл кім тағы? Ойбай, құрсын, ей, мен русалкамын, қандай алық, ешек, мал, не қарайсың маған, мен голыймын вообще-то, только лифчик қана. Е, балақай, кеттік, қаштық, мынауын ауру ғой таза. Ай, мынау мен русалка екеніме сеніп қалды ма, ақымақ. Мен русалка емес, еркекпін ғой. Ё-моё, мынауын қуады екен ғой таза, еркек русалка болады деп ойламаппын мен. Еще лифчик тағып алған ба еркек болып, ё-моё. Сендер случайно мені іздеген жоқсыңдар ма? Ема, алық, базар жоқ, мен сені көп іздедім, қайда жүрсің сен? Юху, алық, мен сені жақсы көремін, мен сенің фанатыммын. Барса енді алыққа. Иә, иә. Қош келдіңіз, менің фанатым. Е, ба, мен Алықтан аралына келдім. Мына жақта Алық көп шығар. Е, бой да хуя Алық қой мына жақта барлығы. Мен фанат боласың, жестко уважать етеді ғой, король сияқтымын ғой мен мына жақта. Міне, алықтар, мынау біздің фанат екен. Осыны енді біз қатты құрметтеуіміз керек. Ура, фанат жасасын! Кронустан кейін біздің фанаттар азайып қалды. Сау бол, кішкентай досым, әлі көрісерміз. Бірақ ол мен досым да емес қой. Мен өмірім керек болған соң ғана оны мен Алыққа апардым ғой. Бірақ сонда да мен ол туралы сағынатын сияқтымын бәрібір. Бірақ не болса да, бақытты ең бастысы. Мә, мен бірақ ішім пісті, мен жалғыз қалдым қайтадан. Бәрі бұрынғыдай болып қалды. Ай, онымен өткізген әрбір кезім қызықты болды ғой. Сол кездер қайтадан келсе ғой. Ол мені өмірімді қалай құтқарды және де ол мені қалай қорқытты, әлі есімде. Ол маған қалай прикол ұстады және де қалай ол мен үстіме жатып алып, шырын ішіп отырды. Ол менің көтіме қолын тыққан кезде әлі есімде. Ұмыта алмаймын бұл кездерді мен. Братан, неғып отырсың? А, сен неғып келдің бұраға? Не істесің мен неғып келгенімде? Е, анау Алық жаққа бармайсың ба? Алықтар сияқты ғой. А, ол туралы қорықпа, Алықты мен өзіммен бірге алып келдім. А, кәні, Алық қайда? Ойбай құрсын, мынау Алықты орап алғаншы, ё-моё! Е, сен Алықты өзіңнің жеке меншігің қылып алғансың ба, немене? Мен фанатымның любой айтқанын істеймін. Ё-моё, балақай, сен қуады екенсің ғой. Жүр, ал енді, әкет. Алыққа апаршы мені. Бұны айтқан мен емес е, қумай, әне анау балақай. Мені Алыққа апаршы. Ё-моё, қазіргі кездегінің бәрі немене, Алыққа лашып кеткен ба? Йохо, бәрі бізде Алық бар енді. Кеттік, Алық, үйге қайтамыз. Мен бізді қайтадан бірге боламыз деп ойламадым. Е, нубас, күте тұр, күте тұр, сен осы жақта қалуың керек. Жоқ, мені қайтадан жалғыз алғым келмейді.